Мен Қошқарбай Айсана, Жамбыл облысы, Қордай ауданы, Қордай ауылы, нөмір 6 негізгі мектептің 3 А сынып оқушысымын. Қасым Аманжолов, «Туған жер». Шықшы тауға, қарашы кең далаға, мәз боласың, ұқсайсың жас балаға. Ол шетімен, бұл шетінен жүгірсем, шаршайсың ба, құмарың бір қана ма? Уа, дариға, алтын бесік, туған жер, қадіріңді келсем білмей кеше көр. Жата алмас ем топырағын тебіренбей, ақын болмай тасың болсам егер мен. Неткен байтақ, неткен ұлы жер едің, нендей күйге жүрегімді бөледің? Сенде тудым, сенде өстім, сенде өлсем, арманым жоқ бұл дүниеде дер едім. Мен де өзіңдей байтақ едім, кең едім, қызығыңды көріп еркін келемін. Сен де аямай бердің маған барыңды, мен де аямай бердім саған барымды. Болдым ғашық, туған далам, мен саған. Алыс жүрсем, арманым сен аңсаған, жақын жүрсем, өз төріңде рахаттың, өз советім, өзім туған босағам.